Саламатсыздар, құрметті білім алушылар. Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университеті дене шынықтыру және спорт мамандығының екінші курс студенттеріне баскетбол және гандболды оқытудың теориясы мен әдістемесі пәні бойынша дәріс сабағы. Дәрістің тақырыбы: топ тегеру техникасы. Жоспары: бірінші, баскетбол ойына жалпы сипаттама. Екінші, баскетболда допты қағып алу техникасын үйрету. Үшінші, баскетболда допты беру техникасын үйрету. Келесі кестеміз: баскетбол ойына жалпы сипаттама. Қазіргі таңда республикамызда 50-ден астам спорт түрі дамыған. Ал спорттық ойындарды алсақ, бір түрі баскетбол ойыны. Бұл баскетбол ойыны жаттығулар кестесі дұрыс құрылса ғана жақсы нәтиже береді. Баскетбол ойыны бүкіл әлемге тараған ойындардың бірі. Баскетбол ойынның қозғалысы адам баласына аса пайдалы табиғи қозғалыс пен дене мүшелерінің қимылынан тұрады. Атап айтсақ, жүгіру, жүру, секіру және лақтыру болып табылады. Сондықтан да баскетбол дене тәрбиесі пән жаттығуларының бір ретінде ең тиімді және ағзаға пайдалы болып табылады. Баскетбол ойынның адамның көңілін шаттандырып, іскерлігін арттыратын бәрімізге белгілі. Бүгінгі баскетбол ойынның даму деңгейі өзінің ең жоғарғы нүктесіне жетті деуге болады. Себебі ойынның және ойыншының бүгінгідей жылдамдығы бұрын соңды болып көрмеген. Міне, мұның барлығы жалпы дамыту жылдамдығын, ойыншылардың дайындық деңгейлерін көрсетеді. Келесі кестеміз: топты екі қолмен қағып алу. Топты қағып алу ойыншы бұл тәсілдің көмегімен топты сенімді меңгеріп, оны келесі шабуылдау іс-әрекетіне қолданады. Топты қағып алу бастапқы жайт болып табылады. Топты меңгеріп, жүру және лақтыру іс-әрекеттері алдағы шабуылшылардың тиімді және ширақ орындауларын қажет етеді. Топты қағып алмай тұрып, ойыншы оны кімге және қай бағытқа беруін қарастыруы және ойластыруы керек. Топты қағып алу үшін бір орында тұрып, топты күтпей оған қарама қарсы шығу керек. Топты қағып алудың нақты тәсілдері және олардың түрлерін таңдай білу: ұшып келе жатқан топқа қарай ойыншының орнына, ойыншының қозғалыс әрекетіне және доптың ұшу биіктігі мен жылдамдығына байланысты. Топты қағып алуда қате жібермес үшін аяқ пен қол жұмысында дұрыс ырғақты бекітуге көмектесетін жаттығуларды қайталаған жөн. Келесі кестеміз: топты бір қолмен қағып алу, жоғарыдан ұшып келе жатқан допты қағып алу. Топты бір қолмен қағып алу, жұлып алу және қалқаннан секіргенде алу жатады. Бұл қарсы әрекет тәсілдеріне адастыру, жұлып алу, лақтырғанда тартып алу жатады. Қағып алу қарсы шабуыл жасауға және топты жүргізуге мүмкіндік береді. Оның арқасында қолдан қолға беруге, жүргізуге қарсы тұруға болады. Топты қолдан қолға бергенде қағып алу, шабуылшыға қолдан қолға беріп жатқан кезде қорғаушы оның жанына немесе арқасына орналасады. Жоғарыдан төменнен ұшып бара жатқан допты қағып алуда қол алға қарай жоғары төмен созылу керек. Егер доп ойыншының кеуде тұсымен басына жақындап келе жатса, онда ойыншы қолдарын алға қарай созып, саусақтары май құйғышқа ұқсатып, допты қағып алуға ыңғай жасау керек. Қатар жерге қойылған аяқтардың жерге қону барысында кішкентай сәтсіздік кез келген қозғалыстың дәлдігін бұзып, кеудені қисаюына әкеліп соғады. Сондықтан бұндай жайттарға жол бермес үшін траектория бойынша доппен бірге амортизация қимылдары жасалынады. Келесі кестеміз: допты келу тұстан екі қолмен беру. Бұл әдіс қашықтыққа байланысты доп кеуде тұсынан екі қолмен беру әдісі. Ойыншы допты кеуде тұстан беру сәтінде орнықты тепе-теңдікті сақтаған қалыпта және кез келген бағытқа еркін қозғалатындай ыңғай болу керек. Ойыншы допты кеуде тұстан беру кезінде қолды алға созып, доп жақтас ойыншыға тура бару үшін алақан жақтас ойыншыға тура бағытталған дұрыс. Жақтас ойыншы допты кеуде тұстан қабылдаған сәтте шынтақ жеңіл бүгіледі. Бұндай бағытта доптың ұшу жылдамдығы жойылады және саусақты
Topta şengede ustap, kol kevdege deyin sürüledi. Keles kestemiz. Topta ek kolmen joğardan jene tömenden beru. Topta ek kolmen joğardan beru. Karşılaştar orta kaşıqtıkta nığız korşap jürgizbey koyganda koldanmadı. Topta joğardan ek kolmen tömenden bir kolmen beru ätisinde jattıgı orındalu jağınan bul ekpinde közdergen kalıqtağan bolıp bölünedi. Közdergen soqqının maqsatı karşılas älsiz oyunçıdan ötüp komandalas oyunçıga tora baru tiyis. Topta beru ek kolun kömegimen orındalu kerek. Koldar birdey tükkilikti jağdayda bolu tiyis. Topta joğardan jane tömenden bergende ektin kişkene tömen tüsüü jane ektin köterilüü topta uşu bağıtını özgertedi. Bul ätisti tereng meŋgerген oyunçı ережені сақтай отырып ойынның әртүрлі күрделі жағдайларында табысты әрекет етуге мүмкіндік алады. Келесі кестеміз. Топты бір қолмен иықтан беру. Топты бір қолмен иықтан беру жақын және орта ара қашықтықтағы топ берудің ең көп тараған түрі. Бастапқы жағдайда топ иықтың тұсында бір қолдың білезігінде болады. Екінші қол демеп тұру тиіс. Кезену кезінде баскетболшы доп беретін бағытқа қолы бұрылып, денені қарсы қимылмен қолды алдыға созып, допты қажетті бағытқа дәлдейді. Бұл доп беру түрі көп күш қуат жұмсауды талап етпейді және ойыншының сырт бейнесі бұндай жағдайда ядро лақтырушының қимылын еске түсіреді. Негізгі қиындық ойыншыларға қолдың білезігі мен саусақтары қалай дұрыс істеуге болатынын үйрету. Білезік бос ұстауы топтың шеңгелдей ұстаған саусақтар оның ұшу бағыты мен жылдамдығын өзгертуге көмек береді. Келес кестеміз. Топты бір қолмен бастан асыра беру. Топты бір қолмен бастан асыра беру 20-25 метр ара қашықтықтағы бүкіл алаң бойымен шабуылдаушы серіктесіне бағыттауға мүмкіндік туғызады. Топтың бастан асыра жоғары болуы оны өз серіктесіне қарсыластың қолының арасынан дәл лақтыруға мүмкіндік береді. Топ иықта қапталда ұсталады. Бұл ойынның барысындағы қарсыластың шабуылшыға әсер ету әрекетінен туындайтын құйтырқы доп беру әдісі болып саналады. Бұл жағдайда қолдың басы мен алақан алға қаратылып, қолдың сыртқы иыққа тірелген қапталда болады. Допты оң қолда ұстап, оны бір денен үлкен күшпен шапшаң бағытып, бір уақытта қолмен ұрып алып, денені жалт бұру. Лақтыру үшін аяқты тізеден бүгіп және бір мезгілде допты дененің үстіне көтеру керек. Аяқты жаза, қолды жоғары көтере созып, қолдың басы мен саусақтардың үйлесімді қимылымен допты ілгері әрі жоғары бағытталып лақтырылады. Қозғалыс кезіндегі лақтыру бір аяқпен серпілген серпіліс үстінде орындалады. Келес кестеміз. Допты бір қолмен төменнен беру. Бұл әдіс жақын және орта қашықтықта қарсылас топты жоғарыдан тартып алуға ұмтылған жағдайда қолданылады. Топты серіктесіне қарсыластың қолының астынан бағыттайды. Добы бар қолды бөкседен жоғары алға шығарады. Добы шығу үшін қолды ашып, саусақтармен оны итереді. Топтың ұшуы траекториясының биіктігі қол мен саусақтардың дер кезінде ашылып қимыл жасауына байланысты. Шынтақ буынның бүгілген бір қол мен белдің деңгейінде допты алға ұстап тұрады. Екінші қол топ сермеу үшін артқа қарай созылады. Топты төменнен қабылдау үшін ұшып келе жатқан допты шапшаңдығына сәйкес ойыншы қолын жайғана тосады және білегін артқа қарай төмен тартып соққыны азайтады. Мұндай доп беру сол аяқпен бір қадам артқа шегеріліп жасалынады. Келесі кестеміз. Топты бір қолмен жанынан беру. Допты бір қолмен жанынан беру. Допты бір қолмен төменнен беруге ұқсас әдіс болып келеді. Бұл қарсыластың сол немесе оң жағынан өтіп, жақын және орта ара қашықтықта топты өзінің серіктесіне бағыттауға мүмкіндік туғызады. Добы бар қолды алаңға параллель алға сермеп созады. Топтың ұшу бағыты қолдың ашылу қимылына байланысты. Топты берудің айтылған тәсілдерінен басқа қиын жайттарда қарсыластың белсенді қарсылығында баскетболшылар жасырын беру деп аталатын тәсілді қолданады. Бұл тәсіл өзінің шын мәніндегі бағытын жасырын көрсетеді. Бұл доп беру тәсілінің жасырын деп аталудың себебі допты керек бағытқа жіберудің негізгі қимылдарын
karşılaştan jasırın ustay jene bul olar üçün әжептеуір күтпеген жағдай болады. Осының барлығы қарсыласқа допты тартып алуға кедергі жасайды. Құрметті білім алушылар, бүгінгі дәріс аяқталды. Сіздерге тапсырма: допты қағып алу техникасын үйрену және жетілдіру. Жалпы икемділікке, ептілікке арналған доппен жасалатын жаттығулар орындау және қайталау. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін рахмет. Сау болыңыздар.